Biржан Сал қазақ ән жырының шамшырағы осындай атаумен Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапханада әдеби музыкалық кеш өтті. Жиында Сал сейдің шығармаларына шолу жасалып, өлеңдері жан-жақты талқыланды. Ол халық музыкасын жаңа белеске көтерген өнерпаздардың бірі әрі бірегейі. Көкшенің аспанын ғана емес, кең байта қазақ даласын ән жырға бөлеген. Туындысында адамгершілік асыл қасиет пен ізгілік тақырыбын қозғаған. Бала Біржан ауыл молдасына барып білім алады екен кезінде. Сол кезде Бала Біржан сол кісіге келгенде балалық шағынан Ахмет Жұманов осы туралы былай депті. Біржан жасынан өзгеше мінезді, әуесқой, әңгімеге бай, құмар, сезімтал болады екен. Ауылға келген кісілер, сиялы қауымдар балалар болсын, осы келген баланың мағлұматтарын сүйісініп тыңдайды екен. Әншілік өнерінде кәсіби деңгейде ән шығарып, оны сөзін жазып, оны өздері орындаған осы салсерлер болатын. Сол салсерлердің алғашқы басында, легінің басында Біржан атамыз атаймыз. Әрине, қазақтың музыкалық тарихында бұларға дейінде салсерлер өткен, бірақ олардың аты дәл осы 19-шы ғасырда салсерлермен қатар айтуға келіңкіремейді, себебі 19-шы ғасырда Ахмет Жұбанов бабамыз айтқандай, академик музыкатанушы, 19-шы ғасыр қазақ музыка тарихында алтын ғасыр болып есептеледі. Осы Біржандардың, Тәттімбет Құрманғазылардың өмірге келуімен.